Kim like basa da, Kuday Tağala o like basqan sawsağına kut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Assalamu alaykum Altalash. Nursultan Nazarbayev auruxanaga jatqızıldı. Bul turalı xabar 24 telearnasının burunğu direktörü Aleksandr Aksyutit jazdı. Бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевқа операция жасалған жоқ. Экс-президент жоспарлы процедурадан өтті. 20 қаңтарда журналистердің сұрақтарына жауап берген ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығының хирургия бойынша директоры Юрий Пя осылай деп мәлімдеді. Бұл процедура былтыр жоспарланған еді. Біз оның қолы тимегендіктен оны қазір жасауды жөн көрдік, деді Юрий Пя. Дәрігер медицинаға қатысы жоқ адамдар қателесіп процедураны операция деп атап жібергенін айтты. Бұл операция емес, процедура болатын. Ем-диагностика процедурасы. Кеуде қуысы, құрсақ қуысы ашылса, онда операция деп есептеледі. Ал енді дененің неғұрлым кішкентай жері арқылы жасалса, бұл операция санатына жатпайды. Бұл гравитациялық әрекет, деді Юрий Пя. Оның айтуынша, қазір экс-президенттің жағдайы қалыпты. Жүрегі жақсы жұмыс істеп тұр. Ол тіпті ғарышқа да ұша алады, деді Юрий Пя. Жақын арада ауруханадан шығуға тиіс. Ақпаратқа қарағанда операция 25 сағатқа созылған. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін жасалған. 20 қаңтарда экс-президенттің баспасөз хатшысы Айдос Үкібай Нұрсұлтан Назарбаев жүрегіне операция жасатқанын мәлімдеген. Оның алдында Хабар агенттігінің бұрынғы басшысы Александр Аксютиц Facebook парақшасында Назарбаевтың Астанадағы ауруханалардың біріне жатқызылғанын, дәрігерлер экс-президенттің жүрегін тексеріп жатқанын хабарлаған. Біздің арнамыз жұма күні ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығына хабарласқан кезде олар науқастар туралы ақпарат құпия екенін айтып, жауап беруден бас тартқан. 82 жастағы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанды 1991 және 2019 жылдары басқара. Оның алдында Қазақ СССР жоғарғы кеңесіне төрағалық еткен. Сарапшылар 2019 жылы отставкаға кетсе де, биліктен толық кетпеген Назарбаевтың ықпалы қаңтар оқиғасынан кейін әлсірей бастағанын айтқан. Кемінде 238 адамның өмірін қиған қанды оқиғадан соң Назарбаевтың айналасындағы бірқатар лауазымды иелер қызметтерінен кетіп, кейбірі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Экс-президенттің кейбір туыстары да сотқа тартылды. Назарбаев қаңтар оқиғасынан бері жұрт алдына сирек шыға бастады. Соңғы рет президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың инаугурациясы кезінде жұрт алдына шыққан. Былтыр елде тұңғыш президентке қатысты нормалар конституциядан алынып, жуырда тұңғыш президент елбасы туралы заңының күші жойылды. Дегенмен сарапшылар аталған заңның күші жойылса да, бұл Нұрсұлтан Назарбаевқа берілетін жеке артықшылықтар мен оның қол сұқпаушылық статусына аса әсер етпейді деп санайды. Достар, шалдан бөлек басқа жаңалық бар. 20 қаңтарда Алматы гарнизон сотында былтыр Талдықорғанда қаңтар оқиғасы кезінде оққа ұшқан отбасының өліміне байланысты сот басталды. Былтыр бір отбасы, Нұрболат Сейітқұлов пен Алтынай Етаева және 15 жастағы қыздары Нұрай қаңтардың 8-інде Талдықорған қаласында кешкі 9-дар шамасында жеке көліктерімен кетіп бара жатқанда арнайы жасақтың оғынан қайтыс болған. Талдықорғандағы әскери тергеу басқармасы оқ атқан әскерилердің ісінде қылмыстық сипат бар деп есептейтінін, қылмыстық іс қозғалғанын хабарлаған. Адвокат Ринат Баймолданың айтуынша, Талдықорғанда әскери сот болмағандықтан сот Алматы гарнизонында өтіп жатыр. Сот жұма күні сағат 10-да басталады деп хабарланған. Бұл іс бойынша бір әскери қызметкерге билікті асыра пайдалану бабы 451-ші бап 2-ші бөлім 2-ші тармақ бойынша айып тағылған. Сот негізінен офлайн өтіп жатыр. Жәбірленушілердің адвокаты ғана онлайн қатысады. Марқұм Алтынайдың әпкесі Салтанат Етаева былтыр азаттыққа берген сұхбатында оқ тиген үш адамның сау тамтығы қалмағанын айтқан. Әбден атқан, рахаттанып атқан сияқты. Денелерінен түк қалмағаны соншалық, бізге ашып көруге де рұқсат бермеді. Әр адамға мәйітханаға 30 мың теңгеден төлетті. Сонан кейін 10 мыңға салафан сатып алыңдар, өйткені әлі күнге қан ағып жатыр, деді. Мынау сұмдық қой. Осы үшін кім жауап береді? Кім кінәлі? Әскери адамдар атқан. Ол жерде ОМОН, Арлан және Қапшағайдағы десант әскерінің солдаттары, барлығы 8 сарбаз болған деген. Былтыр азаттықтың түсірілім тобы оқ атылған болуы мүмкін деген тұсқа барып көрген. Айналада тек қана тұрғын үйлер, ерекше қорғауға алынатындай стратегиялық нысандар жоқ екенін байқаған.
Былтыр Талдықорғанда қаңтар оқиғасы кезінде кемінде бірнеше адам қаза болып, құқық қорғаушылар 14 адам опат болғанын айтады. Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткіші құлатылған. Дүрбелең аяқталған соң да көлікпен кетіп бара жатқан екі отбасыға жауынгерлер оқ атып, 5 адам қаза тапқаны анықталған. Бұған дейін қаңтар кезінде әскери гарнизон шетінен өтіп бара жатып, оққа ұшқан 24 жастағы Ерназар Қырықбаевқа оқ атқан әскери қызметкер Марк Злуняев 6 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Осы аптада сот әскери десант бөлімінің қызметкеріне шыққан үкімді өзгеріссіз қалдырды. Бұл қаңтар оқиғасы кезінде оққа ұшқан азаматтардың өліміне байланысты шыққан санаулы үкімнің бірі. Құқық қорғаушылар мен белсенділер, марқұмдардың жақындары адам өліміне қатысты істердің басым бөлігінің жабылғанын айтады. Бүгін 20 қаңтарда Қазақстанның әскери соты Талдықорғандағы шабуылдаушы, әскери десант бөлімінің қызметкері Марк Злуняевқа шыққан үкімді өзгеріссіз қалдырды. Осылайша Злуняевтің апелляциялық шағымы қанағаттандырылмады. Бұл туралы біздің арнамызға жәбірленуші тараптың адвокаты Берден Қадыр хабарлады. Алматы әскери соты былтыр 16-ші қарашада, қаңтар оқиғасы күндері Талдықорған қаласындағы әскери бөлім маңында мал бағып жүрген 24 жастағы Ерназар Қырықбаевты атты деп 6 жылға түрме жазасын кескен. Злуняев пен оның адвокаты үкіммен келіспейтіндерін айтып, өздерін ақтауды сұрап, апелляциялық шағым түсірген. Мен ол шағымға қатысты пікірімді қалдырып, үкіммен біздің де келіспейтінімізді жаздым. Қай тұста келіспейміз? Біз істі билік өкілетін асыра пайдалану емес, қасақана адам өлтіру бабы бойынша қарауды сұрадық. Оған өз уәжімізді келтірдік. Бірақ сот алғашқы инстанцияның үкімін өзгеріссіз қалдырды, деді жәбірленуші жақтың адвокаты Берден Қадыр. Ешәк ұйғыр Кәрім Масимовтың туған інісі қаңтар кезінде Павлодарда жүздеген адам өлтіріпті деген допрос ақпараты сыртқа шығып кетті. Достар, Нұрлан Масимов та ағасымен бірге дарға асылуы керек пе? Олардың қаңтарда жасағаны геноцид десеңіз, лайк басыңыз. Нұрлан Мәсімовке тағы 2 іс бойынша айып тағылып отыр. Павлодардың мамандандырылған әкімшілік сотында сыбайлас жемқорлық қылмыстары үшін айыпталған Павлодар облысы ПЭКС басшысы Нұрлан Мәсімовке қатысты материалдар қаралып жатыр. Жауапкер сонымен қатар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 234-1 бюджет қаражатын тиімсіз жоспарлау және немесе тиімсіз пайдаланған үшін лауазымды адамдарға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бабы бойынша екі істі қабылдаған әкімшілік сот отырысына қатысады. Онда бюджет заңнамасын бұзуға жол берген мемлекеттік орган басшыларына 100 айлық көлемінде айыппұл салу көзделген. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Тоңқаев Сұмырайды билік тигр, арстан, батыр деп сипаттап жатыр. Алайда жақында оның иттік әрекеттері ашылды. Жасырын ақпаратты бұрынғы КМБ басшысы Нартай Дутбаев ашық айта салды. Достар, жасырын ақпаратты тыңдамас бұрын біздің арнамызға жазылып, билікке қарсы тұрсаңыз видеоға лайк басыңыз. Ал енді бастайық. Сарапшылар сыртқы саясатта белсенді Қазақстан президенті Тоқаевтың ішкі саясаттағы ықпалы қаңтар оқиғасынан кейін байқалғанын айтады. Оның себебі мен салдары қандай болуы мүмкін? Мамандығы дипломат президент Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық отырыстар болмаса, Қазақстандағы ішкі саяси жиындарда сирек көрінеді.